Сәлем баршаңызға. Бүгінгі сабағымызда мен сіздерге осындай сетканың тоқылу жолымен таныстыратын боламын. Өздеріңізге қажетті ұзындықта жіптерді іліп алғаннан кейін дәл видеодағындай етіп ең алдымен крючоктарыңызға 2 накид іліп аласыздар да, соны тоқып, сосын ары қарай бір воздушный петляға көтеріп, дәл солай қатардың соңына дейін жалғастыра бересіздер. Екінші қатарды да дәл солай тоқисыздар. Екінші қатарда жұмыстарыңызды бұрып, видеода қалай көрсетіліп тұр, дәл солай жалғасын таба береді. Видео ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар.